Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу арнасының эфирінде бүгін хабары. Карантин талаптары мен шектеу шараларын босаңсытқалы біраз уақыт болды. Қалыпты өмірге қайта оралғандаймыз. Бірақ әлі де үміттен үрей басым болып тұр. Себебі күзде екінші толқын болады екен, мынау блок бекеттерді қайта қояды деген түрлі алып қашпа әңгімелерде жүр. Сондықтан да жалпы осы көп сұрақтың дөп жауабын беру үшін бүгін студиямызға Талдықорған қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бөлім басшысы Айдана Болатбекқызын шақырдық. Студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Қадірлі көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. 20 минут көлемінде сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Экранда телефон нөмірлеріміз барлығы көрсетілген. Айдана ханым, енді қал жағдайларыңыз қалай? Енді осы сұхбатымызды қазір денсаулық сұраудан бастайтын болдық қой? Жақсы, қазір бүгінге. Қазір Талдықорған қаласында эпидемиялық ахуал тұрақты деп айта аламыз. Бірақ дегенімізде коронавирустың инфекциялары тіркеліп жатыр. Әлі де бар, иә? Әлі де бар. Бірақ бұрынғы алдыңғы айларға қарағанда бізде қазір тұрақты эпидемиялық ахуал. Өткен күнмен салыстырғанда, яғни бізде бір жағдай тіркеліп отыр қазір бүгінде. Ол нақты пневмония ма, әлде жаңа ковид болып тіркелді ме? Коронавирус инфекциясы болып тіркелді. Бір жағдай, иә? Бір жағдай. Енді әрине, бұл өткен айлармен салыстырғанда төмен көрсеткіш. Төмен халық санына шаққандағы 0,1% құрап отыр қазір күнде. Дегенмен енді қазір осы күзде қауіп бар. Келесі жаңағы толқында балалар қатты ауырады екен деген сияқты ақпараттар таралды ғой. Қазір енді балалардың мысалы сабағы да басталып кетті. Қалай жағдай? Расымен де сондай болуы мүмкін бе? Қазіргі жағдай екінші толқының басталуы деп үрей болатын себебі, қазіргі кезде ол кезеңдік, яғни айтамыз ғой, сезонность ОРВИ гриппі, жаңағы жырвыжы ауруларының кезеңі болып саналады, яғни жаңағы қазан айынан бастап күн суытады, соғанда байланысты жаңағы адамның иммунитетіне жырвыжы белгілер. Ең бірінші жаңағы коронавирустың белгісі жырвыжы белгілер болып тұр, ОРВИ белгілері. Сондықтан да сондай бізде енді ұғымдар, қалай айтса болады, енді біз дайындалып отырмыз алдыңғы уақытта жаңа күннің суытуына байланысты, кезеңнің басталуына байланысты. Қайта өршуі әбден мүмкін. Ал балалар арасында нақты таралады деген нақты бір мәлімет бар ма? Балалар арасында нақты таралады деп енді нақты айта алмаймын, бірақ ондай үрейде өзімізде қазір кезде бар. Өйткені балалар арасында да алдыңғы уақыттарда бізде тіркеліп отырған. Енді нақты сан айта аласыз ба? Балалар арасында тіркелген? Қазіргезде жоқ балалар санынан, алдыңғы уақыттарда болған. Мына WhatsApp желісінде Кавасаки деген бір жаңа ауру шықты деп кәдімгідей суреттерімен таратты. Денесі қызарады екен, басқа да белгілерін көрсетіп. Қаншалықты рас, бізде ондай бар ма? Негізі тіркелді деді ғой бірінші облыстарда. Жоқ, бізде ондай тіркелген жоқ Талдықорған қаласы бойынша. Бізде жоқ. Сенімен айта аламын. Екіншіден ол жағдайлар енді WhatsApp желісінде сөйтіп шығып жатыр ғой. Қазіргі күнде Европада да уже екінші толқын басталды деп естіп жатырмыз. Қазіргі кезде олар да карантин режимдерін бастап кетті деп. Енді 100%-ға өйтіп айта алмаймын, сол рас деп. Бірақ кішкене болсын қорқыныш бар, үрей бар. Сіздер толық дайынсыздар, иә? Дайынбыз. Мынау қазір оқу жылы басталды. Енді әрине көп оқу орындары онлайн түрде жұмыс жасап жатыр. Дегенмен бастауыш мектептер қазір қалада кезекші мектептер ашылып жұмыс жасап жатыр екен. Ол жерге қандай санитарлық талаптар қойылған? Қадағалап жатсыздар ма? Қазіргі кезде кезекшілік топтар деп айтамыз ғой, және 1-4 сынып аралықтарында балалар оқытылып жатыр бізде. Қалған сыныптар онлайн режимде. 1-4 сыныптардың аралығында жаңағы ең бірінші мектепке кіргендегі термометрия, яғни балалардың келгендегі дене қызуы бар ма, ОРВИ-дің белгілері бар ма, соны бірінші жаңағы арнайы медбике қарастырып көріп, маскасын жаңағы бетпердесі бар ма екен, толықтай санитарлық эпидемиялық жағдайды қарап, бірақ мектепке кіргізеді. Мектепке кіргізген кезде әр мектептен кіргеннен бастап
жаңағы дәліздерде антисептик деп айтамыз ғой, антисептик құралдары қойылған балаларға арналған. Және де балаларды кіргізердің алдында сынып жетекшісі күтіп алады, яғни оқушылардың арасындағы қашықтық 2 метрден аспау керек, қашықтықты сақтайды, сол қашықтық бойынша жаңағы өздерінің сыныптарына кіргізетін болады. Сыныптарында да яғни жаңағы 2 метр қашықтықпен сақтау барысымен зигзаг деп айтамыз ғой, сондай тәртіппен отырғызылады балалар. Яғни әрбір келген оқушыны жаңағы есіктен кірген кезде тексеріп кіргізесіз, иә? Әрбір келген оқушыны медбике күтіп алады, ол кісінің жаңағы ата-анасын жібермейді, бірінші баланы полностью қарап алады ол кісілер, бетперделік режимін және де баланың белгілерін жақсы болатын болса, яғни баланы мектепке кіргізеді. Осы енді көп болған жоқ қой, бір аптадай уақыт болды, иә? Осы уақыт аралығында қандай да бір сондай жағдай тіркелді ме? Жоқ, қазіргі ондай жағдай тіркелген жоқ. Немесе жаңағы оқушылар тарапынан, ата-ана тарапынан бір қарсылық білдірген жағдайлар болған жоқ па? Қарсылық білдірген жағдайлар болған жоқ. Қазіргі уақытта санитарлық жаңағы талаптар сақталынуда, мектептер арасында мониторингтік жаңа топтар күнделікті бізде апта сайын жаңағы тексеруде, мониторинг топтар жаңағы балалардың кіруі сабаққа, санитарлық дезинфекциялық режимнің қалай сақталынуы, жаңағы үзілістер кезіндегі желдету, яғни айтамыз ғой, дәліздер, жаңағы сыныптардың ылғалды жинау жұмыстарын толықтай қарастыруда. Үзіліс кезінде де бетпердемен жүретін шығар, иә? Иә, бетпердемен бүкіл жерде. Енді құдай сақтасын, дегенмен жаңағындай бір жағдай тіркелсе, немесе мектепке оқушы келген кезде жаңағындай дене қызуы көтеріліп тұрған жағдай болса, қандай тәртіп бар? Не істеу керек? Сіздерді шақыра ма, дәрігерді шақыра ма, не істейді? Иә, біз міндетті түрде егер тіркелген жағдай болатын болса, біз сол жаңағы тіркелген нысанға барамыз, яғни жаңағы қай класта болды, толықтай анықтап шығамыз, бала қайдан ауырды, қай уақыт мерзімінде, кім арқылы жаңағы источник дейміз ғой, жұқпа көзін анықтаймыз. Яғни жаңағы егер де бір сыныптан шығатын болса, жаңағы сыныптағы балаларды толықтай карантинға жібереміз, балаларды онлайн режимде оқитын болады. Ол кісілерді күнделікті емханалардан әр учаскесі бойынша күнделікті балаларды қарап отыратын болады, бақылауға алады, медициналық бақылауға, және де 7-ші күні ол кісілерден анализ алынады балаларды. Тек қана жаңағы сынып жабыла ма, әлде бүкіл мектеп сол карантинге кете ме? Қарым қатынаста болған сынып жабылады. Әзірше сондай, егер өршіп бара жатса, мүмкін мектепте жабылуы мүмкін дейсіз ғой? Мектепте жабылуы мүмкін. Иә, рахмет. Қадірлі көрермен, біз естеріңізге сала кетейік, тікелей эфирдеміз. Қалалық СЭС мамандары келіп отыр. Қандай да бір қазіргі эпид жағдайға байланысты сұрақтарыңыз болса, хабарлассаңыздар болады, мүмкіндіктеріңіз бар. Енді мынау дәл қазір енді арқаны кеңге салып отыратын жағдай емес қой, бәрі басылды қазір, мүмкін көшеде де байқаймыз, бетпердені кейбір жерлерде киюді қойды, емін еркін жүрміз, арақашықтықта сол бір ауру өршіп тұрған кездегідей емес, ондай сақтап жатқан жоқ, адамдарда кішкене қорқыныш басылған сияқты. Қорқыныш басылған сияқты басқа айларға қарағанда, иә. Және бұл жөнінде бізде мониторинг және мобильді группа деп айтамыз ғой, мобильді топ болады. Сол топ бізде күнделікті жаңағы автобустарда заполнение ішіндегі толымын, яғни адамдардың бетперделік режиммен жүрмен сонысын күнделікті локдаун болады ғой бізде сенбі жексенбі күндері, ол кездері бізде жаңа қала бойынша бетперделік режим бойынша мобиль топ жүреді сол бойынша. Яғни иә, қазір кезде адамдар кішкене қорқыныштарын басып бетперделік режимді сақтамайды деп айтуға болады көбісі. Ол жағдайларда да бізде айыппұлдар салынған болатын бетперделік режимдер бойынша. Және де көптеген қазір тыйым салынуда, тойларға, мейрамханаларға, отбасылық іс-шараларды ұйымдастыруға, сондай жағдайлардан да бізде 15 жағдайдай той жағдайларында біз айыппұл салынған болатын, мобиль топтар жүріп кәдімгідей ол кісілерді аралаған сол мейрамханаларда. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, мобильдік топ деп, оның құрамына кімдер кіреді? Мобильдік топқа бізде акиматтан бір маман, біздің басқармадан мамандар, және де полиция басқармасының мамандары бірге жүреді. Оның жаңағы жиілігі қандай? Сіздер арнайы бір қаланың жаңағы орталық аудандары, мынау халық жиі орналасқан жерлерді ғана қарайсыздар ма, әлде
қаланың шетіндегі де жаңағы дүкендер, түрлі орындарды бар. Бізде мобиль топ күнде жүріп атыр деп айтсақ та болады. Мобиль топ қазір кезде дүкендерде де, сауда саттық ұйымдарында да, жаңағы өз саябақтарда да, далада адамдар, автобустар, қаланың бүкіл аумағын қамтуда қазір кезде мобиль топ. Күнделік жүруде. Бірақ жаңа арасында құқық бұзушылықтар бар, иә? Құқық бұзушылықтар анықталуда. Иә, карантин режимі бұзылып, жаңағы бетперделік режимді бұзғандары бойынша айыппұлдар салынған. Бар. Енді осы мобильдік топтың жаңағы осындай тексеріс жұмыстарынан басқа, мына коронавирус індетін болдырмау үшін, алдын алу үшін не жасалынып жатыр? Мысалы, жаңа дезинфекция жасау бар, басқа да шаралар бар. Алдын алу мақсатында қазір қаулы бойынша жұмыс істеп жатырмыз ғой. Ол жерде сол санитарлық дезинфекциялық шаралар, яғни күнделікті өзіміздің отырған жерді желдету, күнделікті ылғалды жұмыстары, иә, және де әр адам өзін ответственный деп айтады ғой, сонда жауапкершілік тартса, иә, сезіну керек деп ойлаймын, өйткені қазіргі кезде бетперделік режимсіз жүруге болмайды. Да, қазір қаламызда енді коронавирус инфекциясы ол бар ғой, бар болғандықтан да біз білмейміз қай жерден оны жұқтырып алуымыз мүмкін. Яғни ең бірінші сол бізде бетперделік режим, одан кейінгі жаңағы арақашықты сақтау. Көбіне дүкендерде, сауда саттық ұйымдарында, адам көп шоғырланған жерлерде, яғни арақашықты өзіміз үшін, әркім өзі үшін жауапкершілік артса. Енді мынау өткен хабарлардың бірінде жаңағы әріптестеріңіздің бірі осы хабарымызға келген, сол кезде көрермендеріміз хабарласып осы дезинфекциялауға байланысты бір даулы сұрақтар қойылды. Жаңағы ақша бөлініп жатыр ғой, кім жасау керек оны, әркім жаңағы мекеме жасау керек пе, жоқ, үкіметтен ақша бөлініп сес мамандары ғана жасау керек пе деген сияқты. Жалпы қазір қандай тәртіп қойылған, дезинфекция қандай жерлерге жасалады? Ұлттық сараптама орталығы бар бізде, Сланова көшесінде орналасқан. Яғни ол жердің дезинфекцияның деген бөлім бар, сол бөлімнің жаңағы мамандары жүргізеді бізде дезинфекцияны. Яғни ол мемлекет тарапынан, яғни мемлекеттік қызмет қалай айтсақ болады, орган, мемлекеттік ұйымдар болады ғой, сондай кездегі оған мемлекеттен бөлінген ақша. Сондықтан да ол тегін деп аталынады. Жаңағы ошақтағы қарым қатынастағы үйлер, яғни біз жаңағы коронавирус инфекциясы ошақ тіркелген уақытта ол кісілердің үйлеріне дезинфекциялық шаралар жүргізіледі. Сол кезде ғана барасыздар? Сол кезде ғана, иә. Ал қазір мысалы алдын алу үшін бүкіл қаладағы мысалы көп қабатты үйлерді дезинфекциялау деген сияқты ондай тәртіп жоқ па? Жоқ, қазіргі уақытта бізде алдыңғы уақыттарда негізі қала бойынша дезинфекция жүргізілді ғой, қала бойынша, иә. Жүргізілуде олар әкімшілік атынан, акиматтан. Яғни ол жаңағы бір қауіпті аймақ немесе арнайы бір қабылданған шешімге байланысты әрбір аудандарға барып жүргізіліп отырады. Жаңағы дезинфекциялық шаралар ошақтағы ошақ бойынша, тіркелген ошақ бойынша жасалынады біздің ұлттық сараптама орталығының несі бойынша. Түсінікті. Мынау мен жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, локдаун деп. Енді осы карантин басталғалы бері осы жаңа сөзді естіп үйреніп жатырмыз, иә. Бұны енді мүмкін күшейтілген режим деп те айтуға болатын шығар, шектеу дейміз бе? Бұл алдағы уақытта бола бере ме? Қандай тәртіпте болады? Алдағы уақытта ол жаңағы эпидемиялық ахуалға байланысты ғой негізінде. Осы келе жатқан сенбі жексенбі бола ма? Сенбі жексенбі болады. Қандай тәртіпте болады енді? Қандай мекемелер жұмыс істейді, қандай жабылуы мүмкін? Иә, жаңағы айтылып жатқандай бізде 27-ші қаулы бар ғой, Алматы облысының санитарлық дәрігерінің, сол бойынша жұмыс атқарудамыз қазіргі кезде. Яғни ол кезде бүкіл жаңағы ұйымдар, яғни сауда саттығы нелері, мекемелері, шаштараздар, өзіміз айтып жатқандай мейрамханалар 30 адамға ғана, жаңағы ашық ауада ғана рұқсат етілген ол жерлерде. Екі күн олар да тоқтайды, иә? Жоқ, екі күн ол кісілер істей береді. Ашық аспан астындағы жаңа нелер жұмыс істей береді. Қазір көрерменімізден сұрақ бар екен, байланысқа қоссақ. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз? Иә. Саламатсыз ба? Сұрағыңызды қойыңыз, тікелей эфирдесіз. Иә. Ал енді мына қандай сұрағым бар еді. Телевизорда әдемі сөйлейміз, бірақ та біз мен өткенде мектепке қатынап тұрамын, атым Қожа болады. Мен мына неге бардым жаңағы базарда, базарда бәрі бетперде шығар, ешқандай кезекті араса бір метр деген жоқ. Оны тексеріп жүрген ішкі істер полиция шығар, иә, басқа ешкім жоқ.
Сонда өзіміздің облысында амат атап қалды, сонда тексеру керек қой, сонда қарау керек, сонда тексеру керек, сонда ұстау керек ол заң менен. Сабыраны адай батпаса әрбір қадамын жалғыз деп осының бәрі қатты мән беру керек қой. Сұрағым осы тек қана осының бәрін қатты назар аудару керек деп ойлаймын. Қай қала дейсіз, Текелі дейсіз бе, жоқ Талдықорған дейсіз бе? Текелі қаласында мен қайғыны базарға барғанда осы мәселені өзім көз көзіммен көріп келдім. Түсінікті, рахмет сұрағыңызға. Енді Айдана ханым бізде қалалық сессиядан келіп отыр, бірақ дегенмен әріптестеріңізге жеткізесіз деп ойлаймыз. Иә, жеткіземін әрине. Біріншіден, екіншіден бізде ол күнделікті өзім жағынан да айтсам да мобильді топ құрылып жатыр бізде. Енді бізде бір жақтан да жұмыстар атқарылуда, кішкене адамдар өз жауапкершілігін айтып кетті ғой, жауапкершілік артса да өздеріне жақсы болар еді. А күнделікті мобильді топ жүруде бізде атқарылуда. Енді бір кездері мынадай әңгіме болып еді ғой, жаңағы бетперде барлығынан қорғамай, жаңағы ол көз арқылы да басқа түрмен де жұғу мүмкін деген сияқты. Адамдар кішкене сенімсіздік бар шығар адамдар арасында. Жоқ, ол сенімсіздік болса да, ол бетперде 80% болса да, ол адамды қорғайды. Яғни ол жаңа көз арқылы беріледі деген, қолымыз дала, яғни бізде инфекцияға толы ғой. Ол жаңа коронавирус инфекциясы ғана емес, өзіміз үшін де әр уақытта қолымызды үйге кіргенде, немесе далада жүріп, көзімізді жаңағы слизистый дейді ғой, нелерді ұстаған кезде біз антисептик қолданамыз. Антисептик қолдану керек, яғни ол бізде қол жуу ережесі баяғыдан келе жатқан соның алдын алу ғой. Әркімнің жеке гигиенасына байланысты. Көрерменнен сұрақ бар екен, байланысқа болса. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Иә. Аха, мен сұрағым бар еді. Мына 10-нан кейін, кейбіреу 20-сынан кейін халықтың арасында сөз жүр, блокпосттар қойылады екен, қайтадан жабылады екен деген, сол қаншалық тұрасыз? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Иә, расымен де мынау қыркүйекте бәрі жабылады екен, тіпті жаңағы осы уақытқа дейін жұмыс жасамаңдар деген сияқты халықтың арасында сондай бір әңгімелер жүр, қаншалық тұрасыз? Ол жағын енді толық кесіп айта алмаймыз, рас деп те айта алмаймын. Ол ертеңгі айтып отырмыз ғой, эпидемиялық ахуалға байланысты болады. Бірақ енді қазіргі уақытта жаңағы жырбыжының кезеңі басталатындықтан оның бәрі болуы мүмкін. Бірақ ондай жоқ бізде қазір, ойымызда жоқ ондай. Қазіргі кезде қала бізде нақты жоғары, қазір тұрақты бізде. Нақты жоғары жақтан ондай пәрмен келген жоқ, ондай ақпарат келген жоқ дейсіз ғой, нақты жауап бере алмайсыз. Бірақ әбден мүмкін, себебі енді күн біраздан кейін салқындайды. Кезең басталғандықтан тұмау өршуі мүмкін дейсіз ғой. Енді қазір мынау сауда саттық орындарын, қазір мысалы бассейндер ашылып жатыр, ақырындап спорт мекемелері ашылып жатыр. Ол жерлерде де қадағалау жұмыстары бар ғой, мысалы бассейндерде қандай тәртіппен болып жатыр мысалы жұмыстары? Бір адамға 4 шаршы метрден бассейнге жаңағы адамдардың 30% деп айтамыз ғой, сонда жиілігі, және де келген кездегі санитарлық дезинфекциялық талаптар ол жақтарға да қойылатын. Адам арасында қашықтық, жаңағы ұйымға кірген кездегі дезинфекциялық шаралар қазір. Дисковриктар деп айтамыз ғой, сон антисептиктар орнатылу керек қонақтарға, дисковриктар болу керек жаңағы, және де бетперделік режим. Бірақ енді жаңағы бассейндерді деп айтып жатырмыз ғой, ол жердегі ара қашықтық сақтау керек, яғни бір адамға 4 шаршы метр квадраттан. Яғни адам тығыздығы аз болу керек. Қазір мына әлеуметтік желі бойынша да 50%-дан аспау керек қой. Иә, сұрақтар келіп жатыр. Мысалы, локдаун кезінде жаңағы үлкен сауда орындары жабылады, бірақ енді басқа мекемелер барлығы жұмыс істеп тұрады ғой, одан қаншалықты бізде нәтиже бар, керек пе деген сияқты мәселе. Бәрібір басқа күнінде сол жерге барады ғой деген сияқты сұрақ қойып жатыр. Енді сенбі жексенбі күндері адамдар демалыста ғой көбіне, и қалада адам ондай уақытта көп болады деп ойлаймын сауда саттық орындарында, және де ол жабық жерде орналасқандықтан ол жерде жаңа коронавирус инфекциясымен жұқтырып алу қаупі өте жоғары болып саналады. Яғни ол ашық ауада емес, жабық ғимаратта орналасқандықтан. Енді қазір мынау вакцинацияға байланысты, қазір енді коронавирус нақты вакцинасы жоқ қой? Нақты вакцинация жоқ біздің елімізде. Ал мынау тұмауға вакцина бұрынғыдай салына бере ме? Иә, тұмауға қарсы вакцина осы 15-ші қыркүйектен бастап
салуға жоспарда бар. Оған енді жоспарда бар дейсіз, қалай ол тегін жүре ме, қандай адамдар ала алады? Яғни жаңағы үлкен кісілерді ала ма, жоқ, жасына байланысты? Жасына байланысты үлкен кісілер, жаңағы одан кейін созылмалы аурулар бар кісілер, ең бірінші тыныс алу жаңағы тыныс алу жағдайларымен ауыратын созылмалы аурулармен, яғни учетта тұрған деп айтамыз ғой, емханаларда тіркеуде тұрған адамдарға бірінші кезекте, екінші кезекте жаңағы үлкен кісілердің жаңағы үлкен жастағы адамдарға салынады. Одан кейінгі медициналық қызметкерлерге көп, енді ол кісілер қарым қатынасты көп болады ғой, және де жүкті әйелдерге. Қазір көрерменіміз тағы хабарласып жатыр екен, тағы бір. Сәлеметсіз бе? Иә, сұрағыңызды қойыңыз. Мен енді айттым ғой сұрағымды жаңа. Тағы бір қайталаңыз, сіз тікелей эфирдесіз. Сұрағым не, мына доктор қыз балаға сұрағым болып тұрды. Мына екінші балына келе жатыр, дайындалыңдар, дайындалыңдар дейді. Мен сонда специально ауруды жібере ма? Қазір сап-сал айратты мені мысалға. Соған қандай жауап береді, мен соны сұрағым кетті. Иә, екінші толқынның келе жатқанын қайдан біледі деп жатыр ғой енді. Бұл да орынды сұрақ шығар. Енді жаңағы айтып кеткендей, кезең, ОРВИ-дің кезеңі басталады ғой. Бұл негізі өзі осы коронавирус инфекциясы болмайда, осы бізде күз айынан бастап өзі ОРВИ-дің кезеңі басталады. Яғни ол кезде үлкен жаңағы жоғары, қалай айтсам болады, пневмония көбірек кездеседі, ол кезде бізде тіркелетін болады, жырважы белгілерімен және тіркеліп ататын болады. Ал қазір кезде коронавирус инфекциясы енді ОРВИ-дің жаңағы жырважының белгілерімен бастап қой, екеуі де ауалы тамшылы болғандықтан бізде сондай пайымдау бар. Енді нақты ол болады деп біз айта алмаймыз ондайды. Біз өзіміз қарапайым тілмен айтқанда тұмау ғой, тұмаудың маусымы басталады, сондықтан тұмау маусымына байланысты, иә, біз сондай пайымдап отырмыз, бірақ енді оны нақты деп айта алмаймыз. Әмбеде қазір күннің суына байланысты адамдарды жаңағы иммунитеттері төмендейді, сол жағынан да. Түсінікті. Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз, кейбір жерлерде осы санитарлық талаптар сақталмай жатыр деп. Сондықтан қазір тікелей эфирді пайдаланып кәсіпкерлерге, қарапайым жаңағы сауда жасауға сол орындарға барып жатқан кісілерге, күнделікті жаңағы көлікпен қатынап жүрген кісілерге, жалпы қала тұрғындарына өзіңіздің айтатын ақыл кеңестеріңіз болса айта кетсеңіз. Жалпы қала тұрғындарына айтылатын ең бірінші жаңағы не, ең бірінші нәрсе ол бетперделік режим. Ол жаңағы сақтасын, сақтамасын, ол бізге қорғаныш. 80%-ға дейін деп айтып жатырмыз ғой жаңағы. Қазіргі кезде және де тығыз, мысалы көліктерде отырамыз, жаңағы автобустармен жүреміз, ол кежелерде де адам көп. Мысалы біз қазір коронавирус инфекциясы ол яғни шағым, бес симптом өтеді, шағымсыз да өтіп жатқандықтан өзімізді ең бір сақтау үшін яғни бетперделік режим, күнделікті жаңағы әр сумкамызда антисептик жүрсе жақсы болар еді, күнделікті қолымызды өңдеп жаңағы ғимаратқа кіргенде, шыққанда, даладан кіргенде немесе қол жуу ережелерін сақтасақ, одан кейін қазіргі кезде иммунитетті көтеру қажет. Иммунитеттерін көтерсе и әр адам, қала тұрғындарының ішіндегі әр адам өзіне деген жауапкершілікті сезінсе жақсы болар еді. Иә, барлығын жасап беру керек емес, өзімізде соған талаптануымыз керек. Иә, біз жақтан да ондай ұсыныстар айтылып, бізде ол жақтарынан да жұмыстар атқарылуда, бірақ ол адамның өзіне де байланысты ғой, қазіргі кезде жауапкершілікпен қараса. Иә, рахмет Айдана. Енді бір сұрақ, қазір енді мынау той маусымы ғой негізі, былтырлары осы уақытта мәселен той тамалақ қызып тұрған кезең болатын. Нақты той жасауға бола ма, қонақ үйге шақыруға бола ма, әлде бір санына қандай да бір шектеу қойылды ма? Отбасылық жиындарға шектеу қойылған, яғни мүлдем жасауға болмайды. Жақсы, түсінікті. Бүгін студиямызға келіп осындай маңызды сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп көп рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Қадірлі көрермен, хабарымыз осымен тәмам. Келесі эфирде жүздескенше аман, сау болайық.